Сәлем достар, бүгін бізде қасында Жандос. Хай, бәріңе сәлем достар, сіздермен Жандос. Еба. Масқара. Қаяқтасың? Ойбай. А, ане жүрсің ғой. А, міне міне келдім. Қасында. Ешкім жоқ па? Ешкім жоқ па? Қыт жүретін. Мегіз бот дейді. Жоқ, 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 құтқара сал. Ай, құлады біреу. Ой, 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 біреу жүр ме? Құладым. Қаяқтасың? Кім құлатты мені? Ей! Төбедесің бе? Я мені біреу құтқарып жатыр, құтқарып жатыр. Ой, прикинь, мына жақта біреу жүр, тез жүреді. Тез жүрді ше? Мына жақта біреу жүр, көрінбейтін. Көрінбейтін біреу жүр. Айттым, көрінбейтін біреу жүр мына жақта, иә? Иә? Сондай ғой. Прикинь, мені біреулер құтқарып кетпеді. Блин, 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 құламадым мен. Бір тез жүреді ма біреу ше? Біреу көрінбей жүр. Біреу келді. Ей, қайдасың? Қалдым. Қалдым. Қаяқтасың? А, міне, міне, артына қара. А, біреу құтқарып қалып кетті. Ой, құлады ол да. Астында болсын. А, біреу құтқарып жатыр. О, сорлы. Қайдасың? Geben, Я, міне. Болсай. geben, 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 Ой, мына біреу құт. Е, біреу сен жақта. Тез жүреді. Я? take control. Сен невидимый ма? Не, ана жақта айтқан жоқ па? Қорқытты негіз бот айтқанда қазақша отырғанда. Скорость. Тез жүретін негіз боттар. Магазинде бір нәрсе сатып алайыншы. Иә, шынымен де. Достар, иә? Ахмади, басталайын деп қал. Не келдім, достар? Мен бір нәрсе сатып алдым. Мен бір нәрсе сатып алдым ғой. Ол шығып тұрған жоқ, қалай болса. Мынаны қара. Мен бір нәрсе сатып алдым. Достар екен. Сумкамда мен дым жоқ қой. Бір нәрсе сатып алып едім. Или оны қоя ма? Білмеймін. Еба, қақштым, достар екен. Ойбай! Ойбай, мен отыр астыда шаманы. Прикинь, потом крышаның өзіне мінуге болады. Мен крышаның өзінде жүрмін. Қалай міндің? Солай. Әнесің? Иә, көрдім ғой мен сені крышадан кейін. Мен хат кеттім. О, екінші этаждағы крышаға міндім. Үйге кіруге болады ма не? Болмайтын сияқты. Мама, мен крышаға шықтым. Еба, ұшып жүрмін ғой. Крышада крыша болдым ғой мен. Ұшып жүрмін ғой мен. Мына шығуға болмайды, міне картадан. Крышада крыша. Ура, тамақ. Біреуіне крышаға крыша болыңыз. Мен сені қарап отырып. Еба, міне қалдым. Сен анау немен мінсе анау? Я енді неға ке, ке нағам секір. Артына біреу құлап жүр. Ай, кетті, кетті. О, кеткен ғой. Прикинь, біреулер маған қарап ше, Ура, біреулер мен міндім. Е, монстр. Е, бір дәу крышаға міндім. Көріп тұрсың ба? Ең дәу крыша, анау екі этажды крыша ғой. Қарасай мені. Осы жақтан. Кеттік, билейміз ба, достар екен? Е, қайдасың? Давай, бес таламай, ля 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 ля, бес таламай. Күшті екен. Даже күшті болып кеткен. Достар, сіздер осы ойынды ойнайсыздар ма? Иә, ойнайтын шығар, иә. Сондай ғой. Коммент, ой, бір айтам, сөзім, айтарым сөзім, иә. Коммент, подписка, лайк, жазып кетсеңдер болады. Иә? Иә, Жандос? Иә. Е, прикинь, потом. Ай, мен түсіп кеттім. Крышадан. Мен қайтадан мінемін, ана жаққа барып. Бір адам құтқардым мен. Молодец. Ай, секіре алмай қалдым, секіре алмай қалдым, секіре алмай қалдым, секіре алмай қалдым, секіре алмай қалдым. Достар, мынау жақта байқадыңыздар ма? Шын өмірдегідей сияқты болып кеткен. Иә, байқайды. Ладно. Ойбай. Даже крышаның үстіне мінуге болады. Ондай болмады деді, ә, бұрында. Иә. Бірақ мен бұрында крышаның үстіне мінген едім. Сол кезде секіріп тұрып бәрібір мінуге. Бірақ мен ана менің үстіне мінді. Неғып міне алмай жатырмын, достар. Ура! Уа! Өлдім. Бақырып сөйлеп жатқанмын. Мен үстіндем. Өлдім Күлемін. ғой. Күлем. Сондай ғой. Екінші орындамын мен. Мен екінші орын. Бірақ Мен де адам құтқардым ғой. Эй, давайте. Ей, шығатын жер қаяқта? Осы бағана екінші этаж емес па? Ана су тұратын жерде. Ей, давай екеуміз бірге крышаның үстіне мініп. Tamam, крыша қалай мінеміз қазір? Ей, ана жердің астына шығады. Енді жаңа карта ғой, білесің ба? Бір рет ана картаны ойнасаң, ема! Ема, мен міндім, міндім, мен міндім. Мен Мен спокойно міндім. крышаның үстіне міндім. Достар, брат, достар екен, мынандай крыша міндір бір. Как? Деля десе. Крышаға тұруға мойын ма не? Артында қуып келатыр ма? Иә. Қуып келатыр қазір, секірет дейсің. Әлі қуып келатыр. Әлі. Аха! Ой, кешіріңіз. Құтқарыңдар, менің жүзім бар. Иә, менде де. Деп. Ей, жоқ, оның жүзіні. Ей, мен жаңа мама құтқар, мені құтқар. Мә, прикинь, жаңа бір адамды құтқардың ғой. Сол адам мені құтқармаған ғой, жынды ғой. Ей, мен жердің астына кіріп кеттім. Молодец. Ба, шықтым болды. Достар, еке, видеоны аяқтаймыз ба? Е, жоқ, жоқ, жоқ. Бір Мына қараңдар, мен тағы да міндім крысаға. Просто новый үйге міндім да. Сен неғып жүгіріп жүрсің? Ә? Әне бір құлады көз алдымда. Әне жүрсің ғой үйінің қасында, ә? Қаш! Артында біреу. Мен де қатып қалыпты, достар. Тосын. Ой, sorry. Үйдің үстінде. Е, бір ана секірді, жаман қатты секірді. Уф, өліп кеттім, ә? Өліп кеттім. Тосын. Кетті ма? Кірген достар екеуміз. Е, мен құлаймын. Құладым. Қозым жердің астына кіріп кете беремін ғой. It's called epic fail. Ей, затты бассай, көтере алмай жатырмын. А, бастым. Артында ма? Как? Epic fail. Как келеді? А, давайте, достар, миымды ысырып жіберді, давайте.